бірер идея башында бар ма? Мен қалса бұл жерде музыканың барлық жанрлары болға дейш. Демек, сенің көзі ала ойынша, яштып гимна битбокс білен башланып, рэп білен давам. Итәшек хам дискаға ұрлашек? Несен, гүл күлерге болсын. Әмені мені башыма түрлі яңа идейлер келе башлады. Рок ойын құраларына да ұрын қалдырмыз. Әлбетте, Эйнур, мақсыз сенің үшін рок өлеш бұлдырырбыз. Достылар, Олғарыш сәкесінің бүгінгі қонағы білен менде танышыр уақыт жетті. Ол келешекте рок музыкант болырға қиялануші Эйнур Исмағилев. Эйнур, сәлем. Сенің 14 яш, хам син шахарыбызның ең популяр рок түркімінің вәкілі. Мына не үшін нақ мына шушы стиліні сайладың сен? Чөнки бұл стилі менің қонымда, менің әтейім бік ярата бұл стиліні. Хәм мен өзім де яратам. Мен музыкаль мәктепті гитар класында ұқыдым. Мені түгі елдағына бітірдім. Хәм біз әтей білен ойладық қоя бұрырға тоғын. Хәм әтей мені рок мәктепті тұрында сейләді. Бұзлар, біз де Ваня білен Эйнур жүрі тұрған рок мәктепті көптен түгігіне бұлып қайтты. Команда кімлерді көргені біз, кімлер білен үшір ашқанымызды әйдәк сәлі біргені қорап. Рок сүйші ешлерге жан юлы The Road мәктәбінде салына. 2009 елда Қозанның нәқ үзәгінде рок солистлары бұлырға қиялануші ешлерге зұр мүмкінлікілер ашыла. Башқа музыка мәктәплерінден ойырмалы бұларақ Қозан рок мәктәбінде 7 ел түгіл, ә 3 ел білім алалар. 3 ел ішінде бас, электрогитары, барабанда ойнарға үйрену қам вокал мүмкінліклерін өстіру қаралған. Рокдан, музыкадан башка яши алмыйм. Рок мектебе минем ин туған урыны. Рок дәреслер жанлы хэм күнілі үткерілі. Мен хэр ош роктан мондаға шатлык блен барам. Мен бұ мектебке көптен түгілгіна келдім. Аннан барлығын элегректе білсем, көптен рәк келердім. Мондаға вокал дәреслері мен азур файда кетірі. Мен камин рәк жырлый башладым. Таушымда бұдан шаянғырый. Қазан рок мәктәбі ерішкен оңышлар турында әйтмей-кетмей болмай. Хәйір, сеналарды өзің де көрәлсің. Көз алдына кетіруді қиын, әмі рок түркімнің ең кішкіне уәкеліне не бары 4 еш. Қызған ел эксперименталь рәуіште 4 ештен алып 7 ешке шабаларыдан айырым түркім бұлдырыла, әм ол қазіргі уақытта да бек оңышылы ішіләп келе. Мы сейчас очень хотим, и мы ведем переговоры, и мы ведем успешные переговоры о том, чтобы сделать детскую рок-оперу на татарском языке. Да, у нас есть задумка, это будет сюжет о Казани, он очень интересная задумка, это с очень хорошими музыкантами, это профессиональными, я сейчас не буду говорить с кем, но это действительно звезды татарской музыки, поэзии, которые с нами будут, скорее всего, сотрудничать. Мы надеемся очень на то, что через какое-то время будет поставлена детская рок-опера на татарском языке о Казани. Рок мәктәпне тәмамлағаннан соң яшьләрнең күбесе Мәскәү, Питер кебек шәһәрләргә барып, югары белем ала һәм күп тә үтми үз рок мәктәпләрен булдырып, шәһәр күләм концерт чараларында катнаша. Біз сенің мәктәбіңе барды, команда үлі бүйік-бүйік автографлар көрдік. Мені рок-музыкантлар қалдырған өздерінің портретларын, қаменді шында автографларына қойғанлар. Мені сенің, мені шыршы музыкантлар арасында кумирің бар ма? Әйі, мәселен, Red Hot Chili Peppers түркімі, Джимми Хендрикс, қайым басқалар, Роша. Әміне, Эйнур, сенға бір сұрау берем, әлі ешті әшілерің, мені сенің білен бірге оқушылар, сені тұңғы бар ма, қам ғумен рок стилің өзітәлер ма олар? Әйі, менің мәктәпті бүттіңіз ярата рок. Әлігі бақытта сен рок мәктәбінде шығырләнәсің, әмі келешегіңі музыка бөлен бейлерге жинасың ма? Әйі, мен өзімнің түркімі бөлен өсірге дейін яңа жырларыны яздырға. Хәм яңа инструментларда ойнарға тілім, барабанларда, яки пианинода.
Илнур, яшләр тоталышы өчен менә үзеңнең иң яратып башкара торган берәр киемне уйнап китмәссеңме безгә? Хәзер. Ничек дип атала икән бу композиция? Джимми Хендрикс, Purple Haze. Нурның хәтта үз гитарасы да бар. Афәрин, искиткеч булды бу Илнур. Шунда белән бер мизгел дигәндә без рок дөньясында да булып кайттык. Әйе, бик зур рәхмәт сиңа Илнур безнең белән булуың өчен. Без сезне яшьтәшебез Мәликәгә бирәбез. Ул нинди яңалыклар әзерләгән икән?